Алтынға инвестиция жасамаңдар. Соңғы кездері көп адамдар алтынға инвестиция жасап жатыр. Неге? Себебі алтын ешқашан құламайды, тұрақты деп ойлайды. Иә, алтын сенімді сақтау құралы. Бірақ инвестиция ретінде өте баяу өседі. Мысалы, соңғы бір жылда алтын бағасы шамамен 55-70% өсті. Егер 1 миллион теңге салсаңыз, бір жыл ішінде 1 миллион 500 немесе одан да көп жинап алуға болады. Ал енді сол 1 миллион теңгені таргетке, бизнеске салсақ қалай болар еді? 1 миллион бөлінген 30 күнге тең, күндік бюджет 33 мың теңге. Егер бір заявканың құны 600 теңге болса, 33 мың бөлінген 600 теңгеге тең 55 заявка аламыз. Яғни өнімімізге 55 адам өтініш қалдырды. Соның тек 20% сатып алса, бұл 11 адам. Егер бір адамнан таза пайда 15 мың теңге болса, 11 адамды көбейтеміз, 15 мың теңге тең 165 мың теңге күніне. 165 мың теңгеден аламыз, рекламный бюджет 33 мың теңге. Яғни күн сайын 33 мың теңге салып, таза күніне 132 мың теңге пайда қалады. Бір айға көбейтсек, шамамен 4 миллион теңге таза табыс. Енді салыстырайық. Алтын жылына 55-70%, таргет айына 400%. Меніңше алтын ақшаны сақтау құралы, ал таргет инвестиция құралы. Сіз қайсын таңдар едіңіз?